Сәлеметсіздер ме, қыздар, жігіттер? Қазір мен сіздерге кез келген сайтты телефонның главный экранына қалай сақтайтынын көрсетемін. Мысалға, мына Telegram сияқты қылып осылай сақтап қоюға болады. Ол үшін кез келген сайт браузерге кіреміз. Мысалы, қазір мен Google Chromeға кірем. Міне осы жерде міне жоғарыда үш сызық тұр ғой, сол үш сызықты басамыз. Сосын міне новый вкладка деген новый вкладканы басамыз. Сосын қажетті сайтты кіргіземіз. Мысалы, мен бетспес кезетті кіргізем. Перейти. Міне осылай шығады. Енді міне қараңыз. Мына жерде міне үш сызық тұр. Ол үш сызық керек емес бізге. Бізге үш нүкте керек. Міне жоғарыдағы міне үш нүкте керек. Осы үш нүктені басамыз. Сосын осы жерден добавить на главный экранды қараймыз. Мына жерде жоқ, онда жоғарыға қарай көтерілеміз. Мынаны жоғарыға қарай жылжытамыз. Мына жерде міне добавить на главный экран деген тұр. Осыны басамыз. Міне осылай шығады. Қазір кішкене ойланады. Міне осылай шығады. Міне осылай міне бетспес кезет, тағы да сізге қандай басқа сайт керек болады сақтауға, соны осылай шығарып аласыз. Сосын міне добавить деген тұр ғой, міне добавить. Сол добавитті басасыз. Так, міне осындай тағы да екінші рет шығады. Міне добавить на главный экран деп сұрап тұр. Міне осындай міне добавить деген тағы да екінші рет басамыз. Міне ярлык добавлен деп шықты. Енді мына жаңаға неден шығамыз? Google Chrome'дан шығамыз. Енді главный экраннан тауып аламыз. Міне главный экранға міне шықты. Міне осылай шығарып алуға болады. Сәттілік тілеймін баршаңызға.